сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Термомеханикалық өңдеу пәні бойынша 6-шы дәрісіміз. Тақырыбы жоғары температуралы термомеханикалық болат өңдеу. НТМ кафедрасының аға оқытушысы Мажитова Ләззат Шәрбековна. Дәрістің жоспары: жоғары термомеханикалық өңдеу процесінің мәні, жоғары термомеханикалық өңдеу өткізу режимі және жоғары термомеханикалық, жоғары температуралы термомеханикалық өңдеуді жүргізгеннен кейінгі механикалық қасиеттері және бақыланатын илемдеу. Негізінен жоғары температуралы термомеханикалық өңдеу бұл қатайтатын термиялық өңдеу мен ыстық пластикалық деформацияның үйлесімі болып табылады. Ыстық деформация қыздыру астында қызғаннан кейін жүзеге асырылады. Ал күрт салқындату деформациядан кейін бірден жүзеге асырылады. Деформация кристалдық тордағы ақаулардың тығыздығын арттыру арқылы еріктікті арттыруға мүмкіндік береді, яғни тойтарыс жасау арқылы. Деформация дәрежесі қайта кристалданудың басталуын тудырмайтындай болуы тиіс. Яғни деформация температурасында тек динамикалық қайта кристалдану өтеді. Нәтижесінде металда ұялы субденді құрылымды құратын дислокация торы пайда болады. Бұл күшті арттырып қана қоймай, жоғары икемділікпен тұтқырлық сауықталуға мүмкіндік береді. Өткір салқындату бұл құрылымды бекітеді. Өткір болғанда тез салқындату ол құрылымды бекітеді. Кейінгі ескіру қаныққан қатерінің ыдырауына келеді. Кейінгі босату. Ал екінші фазаның бөлінетін бөлшектері дислокация торының бойында орналасады, олардың қозғалуына жол бермейді. Сонымен қатар беріктіктің жоғарылауына ықпал етеді.
жоғары термомеханикалық өңдеуді сәтті өткізудің шарты, яғни рекристалдану температурасы, шынықтыру температурасының жоғары болу керек. Егер де бұл шарт орындалмаса, онда деформация кезінде пайда болған қойтарыс қайта кристалдану арқылы алынады. Бұл жағдайда процесс схемасын өзгерту қажет. Деформация қыздырудан кейін бірдей емес, ал ескіруден кейін және қайта кристаллизация температурасынан төмен температураға дейін аздап қысылғаннан кейін жүзеге асырылады. Технологиялық жоғары температуралы термомеханикалық өңдеу ыстық иліктеу немесе ыстық пресстеу кезінде жүргізіледі. Бұл жағдайда жабдық қысқа уақыт ішінде деформацияның жеткілікті үлкен мөлшері бар металды шығаруға мүмкіндік береді. Осыдан кейін бірден тез салқындату мүмкіндігі бар. Жоғары температуралы термомеханикалық өңдеу алғаш рет алюминий, магний, кремний жүйесінің қорытпаларын ыстық басу кезінде кездейсоқ табылды. Қазіргі уақытта құрылымдық қатаю қолданылады. Қорытпаларды гомогенизациялау пресс әсерінің пайда болуына ықпал етеді. Жоғары температуралы термомеханикалық өңдеу көбінесе бөлшектерді өндіруде түпкілікті операция болып табылады. Жоғары температуралы термомеханикалық өңдеу кезінде ыстық деформация, деформациялық қыздырудан шынықтыру және қартайып жүргізіледі, ескіру, болат аустенит күйінде болған кезде ағыш нүктесінен жоғары температурада деформацияланады, және деформация дәрежесі 30-50% құрайды. Деформациядан кейін қайта кристалданудың дамуын болдырмау үшін дереу ескірту керек, шынықтыру керек, босату керек. Қатаюдан кейін төмен температуралы босату 300 градусты құрайды. Жоғары температуралы термомеханикалық өңдеу бұл қысым мен ыстық өңдеуден кейін болаттың температурасы А3-ден жоғары және аустениттік құрылым болған кезде тез салқындату, яғни шынықтыру кезінде жүргізіледі. Прокаттаудың аяқталуы мен ескірудің арасындағы қысқа уақыт ішінде қайта кристалдануға уақыт болмайды.
Осыған байланысты электеу немесе штамптау кезінде пластикалық деформация кезінде пайда болған тойтару және қатаю жойылмайды және салқындағаннан кейін болатта қалады. Кейіннен шынықтыру бұған қосылады, тағы беріктендіру салдарынан білім қатты магнетиктік құрылым пайда болады. Осы жағдайларда пайда болған мартенсит, оның дислокациясынан басқа, тойтару кезінде пайда болған дислокацияны мұрайтеді. Болаттың температурасы жоғары болған кезде, илемдеу мен қатаюдың аяқталуы арасындағы уақыт неғұрлым қысқа болса, соғұрлым дислокация сақталады. Және қатаю әсері соғұрлым көп болады. Іс жүзінде бұл уақыт кезеңі бірнеше секундты құрайды. Оның барысында ішінара қайта кристалдану пайда болады. Бұл қатаю әсерін азайтады. Яғни жоғары температуралы термомеханикалық әдісінің басты кемшіліктерінің бірі болып саналады. Схемалық түрде оның мәні келесі суреттерде көрсетілген. Яғни жоғары температуралы термомеханикалық өңдеудің мәні АЦ3 нүктесінен жоғары қыздыру, белгілі бір уақытта ұстау және тез арада суыту. Нәтижесінде нәтижесін сіздер міне мына келесі графиктан көріп тұрсыздар. Бұл суретте болатты жоғары температуралы термомеханикалық өңдеудің кестесі белгіленген. Көрсетілген. Жоғары температуралы термомеханикалық өңдеудің мәні мынада. Ыстық деформация мен қатаюдан кейін қайта кристалданбаған құрылымы бар, яғни жетілмеген тығыздықтың жоғарылауымен қаныққан қатты ерітінді алынады. Осындай құрылымы бар қорытпаның ескіруінің нәтижесінде жоғары механикалық қасиеттер қалыптасады. Көп жағдайда шыңдалған қорытпаның полигонизацияланған матрицасы оңтайлы болып табылады. Жоғары температуралы термомеханикалық өңдеуді жүргізу кезінде үш шарт орындалуы тиіс. Ол ыстық деформацияның соңына қарай кристалданбаған құрылымды алу, ыстық деформация аяқталғаннан кейін аустениттің ықтимал қайта кристалдануын болдырмау және қорытпаның қартаюы үшін қажетті қатты ерітіндінің қанығу дәрежесіне қол жеткізу.
жоғары температуралы термомеханикалық өңдеу беріктігі бірдей әдетте қатаюмен және босатумен салыстырғанда икемділіктің жоғары көрсеткіштерін алуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар, жоғары температуралы термомеханикалық өңдеу кезінде машина жасайтын көміртекті төмен және орташа қосындыланған болаттар, орташа легірленген болаттар механикалық қасиеттердің келесі деңгейіне жетеді. Жоғары температуралы термомеханикалық өңдеудің механикалық қасиеттерге әсері. Сонымен қатар жоғары температуралы термомеханикалық өңдеу болатты морт сынғыштықтарының интеркристалдарының интеркристалдты әдістерінің төмендеуінің тиімді әдісі болып табылады. Жоғары температуралы термомеханикалық өңдеудің маңызды артықшылығы ол беріктік көрсеткіштерін және жарықшақтың таралуына төзімділікті бір уақытта жоғарылату мүмкіндігі. Жоғары температуралы термомеханикалық өңдеуден кейінгі болаттың механикалық қасиеттерінің ең жақсы кешеніне мартенсит жақсы дамыған полигонизацияланған құрылымы бар аустениттен түзілген кезде қол жеткізіледі. Мұндай аустенитте мартенситтің дәндері мен кристалдары әлдеқайда аз. Көптеген кішкентай мартенсит кристалдарының мөлшері аустенит субдәндерінің мөлшерінен асып кетпейді. Мартенсит кристалдары ыстық деформацияланған аустениттің дислокациялық субшектерінде орналасады және жоғары температуралы термомеханикалық өңдеуден кейін төмен шығарылған болаттар құрылымының мұндай ерекшеліктері механикалық қасиеттерін жоғары кешенін алуға келеді. Бақыланатын илемдеу. Бақыланатын илемдеу кезінде ыстық пластикалық деформация және кейіннен салқындату реттелетін режимге сәйкес жүзеге асырылады. Бұл салқындатылған аустениттің диффузиялық түрлену өнімдерінің қалыптасуына мақсатты түрде әсер етуге мүмкіндік береді. Осылайша бақыланатын илемдеу бұл деформацияның басталуы мен аяқталуының қысылдың және салқындату жылдамдығының бағдарламаланған температурасын қамтитын берілген режимге сәйкес ыстық илемдеу. Бақыланатын илемдеуге негізінен сұрыпты илемдеу табақтар мен құбырлар ретінде қолданылатын төмен көміртекті төмендегілерге болаттар ұшырайды. Бұл болаттарда негізгі құрылымдық құраушы ферит болып табылады. Бақыланатын илемдеудің мақсаты көп бұрышты ферриттің ұсақ дәнмен және карбонитриттердің дисперсті бөлінуімен құрылым қалыптастыру. Олар ағымдылық шегінің жоғарылауын, сынғыш тұтқыр өту температурасын төмендеуін және дәнекерленудің жақсаруын қамтамасыз етеді. Бақыланатын илемдеу деформация кезінде және қысылу арасындағы үзілістерде келесі процестерде жүреді. Аустенитті тойтару және қайта кристалдау, оны ферритке айналдыру, аустенит пен
пириттен, ванадий, необий және титан карбидтері мен нитриттерін шығару және пирит полигонизациясы. Төмен температурада пластикалық деформация және аустениттен карбидтердің бөлінуі дамыған тормен және деформация жолақтармен аустенит дәндерін пайда болуына ықпал етеді. Осындай аустенит дәндерден көптеген ұсақ пирит дәндер пайда болады. Дисперсті карбонитриттер ферит дәндерінің кеңеюіне жол бермейді. Пайда болған ферит полигонизацияланады. Және оның ішінде болатын дисперсиялық беріктенуіне ықпал ететін карбонитриттердің одан да көп дисперсті бөлшектер бөлінеді. Бақыланатын илемдеуден кейін болат термиялық өңдеуге ұшырамайды. Қорытындылай келетін болсақ, ферит дәнін дисперсиялық қатаюымен бірге қарқынды ынтақтау сынуға жоғары қарсылықты сақтай отырып, микролегірленген болаттарда еріктік сипаттамаларының жоғары деңгейін алуға мүмкіндік береді. Бүгінгі тақырып бойынша өздік жұмыс тапсырмалары келесідей. Бірінші, ескіру кезіндегі құрылымдық өзгерістер, болатты босату кезінде құрылымдық өзгерістер, қолданылатын әдебиеттер, осымен бүгінгі лекциямыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.